сәлеметсіңдер ме құрметті төртінші сынып оқушылары бүгінгі қазақ тіл сабағында өтетін тақырыбымыз бақылау диктанты тақырыбы су тіршілік көзі балалар бүгін мен сіздерге сабақта диктант туралы мағлұматтар беріп өтемін сабақтың мақсаты балалардың есте сақтау қабілетін дамыту өз ойын еркін жеткізе білуге сауатты жазуға дағдыландыру мұқият тыңдап ұқыпты жазуға үйрету өз ісіне ұқыпты мейірімді кешірімшіл болуға тәрбиелеу жазбаша тексеру жұмыстарының түрлері көшіріп жазу сөздік диктант диктант бақылау жұмысы мазмұндама шағын шығарма тест диктант өткізудің әдістемесі бар ең алдымен талапқа сай мәтінді іріктелініп алынады мәтінді іріктеуде төмендегідей шарт ескерілуі тиіс диктант мәтіннің мазмұнды түсінікті әдеби тіл нормаларына сай болуы екінші диктанттағы сөз мүшелінің сыныптар бойынша талапқа сай болуы үшінші сирек қолданылатын жазуда қиындық келтірілетін сөздерді мейлінше аз болуы төртінші диктант мәтіннің өтілген ережелер мен емелелерді қамтуы бесінші мәтін мазмұнының тәрбиелік мәнді болуы тексеру барысында шарт белгілері емеле қатесі тыныс белгісі қатесі түсініксіз азат жол шарт белгілерін балалар көріп отырмыз иә экраннан диктанттың өткізілу мақсатына байланысты бірнеше түрлері бар әріп буын сөз сөздік сөйлем түсіндірме терме еркін шығармашылық көру өздік қатеден сақтандыру бақылау диктанттары бар әріп диктанты әріптер мен дыбыстардың айырмашылықтарын білуге үйретеді сондықтан бұл жұмыстың түрі бастауыш сыныпқа көбірек қолданылады буын диктанты мақсаты оқушыларға буындарды үндестік заңын үйрету оқушылар буынға бөліп жазу арқылы дыбыстардың буын құрау ерекшеліктерімен танысады сөз диктанты сөздің белгілі бір ұғымды білдіретінін бағытталған аталған диктант буын дыбыс әріп ерекшеліктерін де қамтиды сөйлем диктант қазақ тілінде сөйлем түрлерін тануға сөйлемдегі сөздердің орын тәртібін сақтауға үйретеді бақылау диктанты оқушылардың білімі мен сауаттылығын тексеру мақсатында жүргізіледі бұл диктант түрі көлемді тақырыптан соң әр тоқсан аяғында оқу соңында өткізіледі бақылау диктанты туралы оқушыларға алдын ала ескертіледі бекіту қайталау сабақтары өткізіледі дайындық жұмыстары оқушы білімін жүйелеумен бірге жақсы нәтижеге жетуге ықпал етеді бақылау диктантына тұтас мәтін алынады диктант тақырыбы қиын сөздер тақтаға жазылады Енше бүгін балалар біздің жазатын диктантымыз бақылау диктанты балалар бүгінгі біздің бақылау диктантымыздың тақырыбы су тіршілік көзі мұқият отырып тыңдайық жердің үштен екі бөлігін су алып жатыр мұхиттар өзен көлдерге қоса жер асты сулары да бар су бұлт тұман бу жаңбыр түрінде атмосферада болады мұздықтар мен айсбергтерде су болып есептеледі адамның өсімдіктердің жануарлардың денесіне белгілі бір бөлігі де судан тұрады сусыз тіршілік жоқ бүкіл жан иесі сусыз өмір сүре алмайды жер бетіндегі судың жалпы мөлшері өзгермейді су буға айналады судан бұлт пайда болады ол жаңбыр қар бұршақ болып жерге қайта жауады яғни қайтадан суға айналады ішуге жарамды су өте аз ол күннен күнге азайып барады суға қамқорлықпен қарау керек су тіршілік көзі балалар диктантымыз 96 сөзден тұрады үйде аналарымызбен отырып диктант жазайық балалар мәтінді бірлет рет оқып беремін оқушылар тыныс белгісін қояды ата аналарымен отырып диктанттың мәтінін жазады үйге тапсырма ережелерді қайталап келу